Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы – программалау тілдері және технологиялар. Негізгі үш сұрақ қарастырамыз. Программалау тілдері және оның жүктемесі, программалау технологиялары, программалау стилі, программа тиімділігі мен қателері. Курстың бас жағында шолып өткеніміздей, программалау тілдері алгоритмді машинаға түсінікті тілге бейнелеу мақсатында қолданылады. Программалау тілдері – компьютерлік программаларды жазуға арналған формалды тіл. Программалау тілі – лексикалық, синтаксистік және семантикалық ережелер жиынтығымен анықталады. Жалпы программалау тілдерінің бірнеше жіктемесін қолданылады. Кеңірек түсінуге, оқыту мақсатында түсінуге тиімдірек жіктемесін қарастырсақ, программалау тілі операторлық және функционалдық болып бөлінеді. Операторлық тілдер өз кезегінде машиналық бағытталған, әмбебап, проблемалық бағытталған және объектілі бағытталған болып бес түрге бөлінеді. Машиналық тілдер бұл компьютер командаларының жүйесі. Бұл тілде жазылған программаларды компиляциялау қажет емес. Машиналық бағытталған тілдер бұл мнемокодтар, автокодтар, ассемблер тілдері. Мұнда операция кодтары мен операндтар адрестері, идентификаторлар мен сандар түрінде бейнеленеді. Проблемалық бағытталған тілдер программа нақты бір проблемалар шешуге арналған. Мұндай қолданушылар, менеджерлер, дәрігерлер және тағы басқа өндіріс жұмысшылары болуы мүмкін. Әмбебап тілдер немесе универсалды тілдер деп атаймыз. Бұл есепті шешу алгоритмдерін сипаттауға арналған тілдер. Олардың көмегімен тіл терминдері арқылы мәліметтерді өңдеу процесі сипатталды. Ондай тілдерді жоғарғы деңгейлі тілдер деп те атайды. Оларға мысалға Fortran, Algol, Elber, Cobol, Pascal, C, Basic тілдерін атауға болады. Машиналық тілге ассемблер тілін жатқызсақ, машиналық бағытталған тілге сіздермен біз өтіп жатқан C, C++ тілдерін де атаймыз. Проблемалық бағытталған тілге мысалға паралог тілін атауға болады. Объектілі бағытталған программалау тілі. Объектілі бағытталған программалау тілінің негізгі элементі объект болып табылады. Объектілерді сипаттауда процедуралық программалау элементтері қатысады. Объектілердің қасиеті, әдісі анықталуда да. Объектілі бағытталған тілдерге Delphi, Visual Basic, басқа C, Visual C, Python, тағы басқа тілдерді жатқызуға болады. Функционалдық тілдер нақты бір функцияны атқаруда қолданылады. Жалпы программалау тілдері туралы біз сіздермен жоғарғы сабақтарда айтқанбыз. Программалау технологиясы. Программалау технологиясы бұл программалық жабдықтарды жасау процесінде қолданылатын арнайы әдістер мен құралдардың жиынтығы. Ал программалық жабдық дегеніміз қандай да болмасын белгілі бір саланың есептерін шешуге арналған программалау тілдерінің бірінде жүзеге асырылған компьютерлік программалардың жиынтығы. Мұндай программалық жабдықтардың жасау процесінде оның өңделу циклының өміршеңдік циклы орналады. Өміршеңдік циклының құрылымын алғашқыда ICAO, яғни халықаралық стандарттау ұйымы мен халықаралық электротехника бойынша халықаралық комиссия стандартымен анықтаған. Жалпы программалық жабдықтарды құру процесін төмендегідей аталған стандарт бойынша төмендегідей құрылымда процестерге жіктеуге болады. Даярлық жұмыстары, болашақ жүйеге немесе программа қойылатын талаптарды анықтау, болашақ жүйенің немесе программаның архитектурасын жобалау, программаға қойылатын талаптарға талдау жасау, анализ, программалық жабдықтарды детальды жобалау, программалық жабдықтың кодын жасау және тестілеу, программалық жабдықты жүйеге кірістіру, программалық жабдықты құжаттау, программалық жабдықты қолдап отыру, яғни ендіру табылады. Жалпы программалау технологиясының даму кезеңдерінің бастапқысы стихиялы программалау кезеңі болып табылады. Бұл кезеңде қазіргі жоғары деңгейдегі программалау тілдері болмағандықтан программалау машиналық тілде жазылды. Мысалға 58-ші жылы
академик Лебедевтің басшылығымен жасалған M20 есептеулерге арналған электронды есептеуіш машинасы нөмірленген командалардан тұратын программаны орындай алатын болған. Алғашқы кезеңдерден бастап ақ программистердің алдындағы міндет жадыдан аз орын алатын және тез жұмыс істейтін программа құру әдістерін табу болды. Бұл программалау тілдерінде сирек болса да қолданылатын GoTo операторы да соның бір көрінісі болып табылады. Мұндай тәсілдерді қолдану программаның статикалық түрінің динамикалық түрімен сәйкес келмеуіне келіп соқтыратын болғандықтан бір программаларды программистер өз тілдерінде VC программалар деп атаған. Кейбір жағдайларда программистің өзі құрған VC программасының қатесін өз таба алмайтын кездер де болған. Программалық жабдықты құрудағы негізгі міндеттердің бірі программаның статикалық күйі, яғни бастапқы жазылуы мен оның динамикалық күйі, яғни компьютердегі орындалу тәртібі сәйкес келуі керек. Немесе программа командаларды жазылу реті бойынша орындалуы тиіс. Бұл мәселені шешу үшін жаңа тиімді программалау технологиясын жасау қажет болды. Сол ізденістің нәтижесінде 70-жылдардың басында IBM корпорациясы ұсынған теориялық негізін профессор Дейкстра қалаған құрылымдық программалау технологиясы пайда болған. Мұнда программалар белгілі бір ережелерге сәйкес немесе технологиялар әдістерге негізделіп құрылатын болды. Мұның негізінде күрделі программаларды кішкентай шағын программаларға жіктеп алу, яғни декомпозиция принципі жатыр. Бұл кезеңнің программалары модульдерден құралады. Модульден құрылған мұндай программалар көптеген мәселелерді шешкенмен оның тиімсіз жақтары да болып, мысалы, неғұрлым ішкі программалар көп болған сайын, ол ішкі программаларда программаларға қатысатын кең ауқымды, глобалды мәліметтердің өзгеріп кетуі көбейді. Сондықтан әрбір ішкі программа өзі орындалып болған ортақ пайдаланылатын кең ауқымды соң мәліметті қайтадан бастапқы қалпына келтіріп қою қажет болды. Сондықтан әрбір ішкі программа ішінде өзінің жергілікті мәліметтерін жасау қажеттілігі туындады. Осындай бір модульдің ішінде анықталған мәліметтерді екінші бір ішкі программаларда ортақ ережелер болмағандықтан оны өңдеп алу өте қиын болды. Бұл 20-шы ғасырдың 60-шы жылдардағы ішкі программалаудағы кризис деп аталатын дүниеге әкелді. Модульдік программалау көп мәселелерді шешті, бірақ оның тиімсіз жағы да бар. Ол программаға бірнеше модуль қатысатын болса, олардың өзара байланысындағы қателер, интерфейстегі қателер тек программаның орындалу кезінде ғана байқау, қателерін программаның орындалу кезінде ғана айқындау мүмкін болды. Ал себебі модульдер программадан бөлек компиляцияланған. Мұндай программаға қатысатын модульдер саны көп болса, онда қателердің бәрін алдын ала анықтау мүмкін болмады. Жалпы біз сіздермен құрылымдық программалаумен айналысудамыз. Құрылымдық программалауда жалпы есептеу процесі үш түрлі ұйымдастырылады: сызықтық, тармақталатын және қайталанатын. Бұл процестерді жүзеге асыру үшін жоғарғы деңгейдегі программалау тілдерінде арнаулы басқарушы операторлар қолданылады. Базалық құрылымдар жазылуының бірнеше түрлі нотациялары қолданылады. Соның ішінде біз сіздермен қолданып бастаған блок схема, псевдокодтар, флоу формалар, Нестеріш-Нейдерманның диаграммасы мысалға, және тағы басқа нотациялар бар. Нотация дегеніміз қандай да болмасын бір ұғымдар мен түсініктерді және олардың арасындағы байланыстарды көрсету үшін арнайы келісім бойынша қабылданған шартты түрде алынған белгілеудің жиынтығы. Ал псевдокод бұл алгоритмді мәтін түрінде жазып шығу. Флоу формалар құрылымдық алгоритмдер жазуға арналған графикалық нотациялар. Флоу форманың әрбір символы бір басқарушы құрылымды білдіретін төрт бұрыш түрінде болады. Нестеріш-Нейдерманның диаграммасы да флоу формуланың бір жетілдірілген түрі болып табылады. Егер программаға бірнеше модуль қатысатын болса, онда олардың жаңағы байланысы мен қателерін аңғару деп компиляциялау барысында жүзеге асырылатын бірлік. Сондықтан программалау технологияларының объектілік ұстанымы, объектілік бағытталған программалау технологиясы қолданыла бастады. Мұнда программа объектілердің жиынтығынан жасалады. Объектілер белгілі бір классқа жатады, ал класстар белгілі бір иерархияға бағынады. Және соңғы
соңғысы алдыңғысының барлық қасиеттерін қабылдайды және олар өзара оқиғалар арқылы байланысады. Бұл кезеңдегі ең алғаш имитациялық модельдер, модельдеу тілі симула болды. Қазір Delphi, Visual, C++, C++, Elder, Visual, Basic, Java барлығы да жат технологияларға жатады және объектілік ұстанымын барынша қолдайды. Бұл технологиялардың тиімсіз тұсы компиляцияда ортақ стандарттың болмауы. Жоғарыда аталған мәселені шешу үшін программалаудағы компоненттік ұстаным COM технологияның көмегімен шешуге болатыны қазір белгілі болып отыр. Жалпы программалық жабдықтарды құруда қолданатын негізгі екі әдіс бар: төменнен жоғары қарай жобалау, жоғарыдан төмен жобалау. Орысшасында восходящий, нисходящий әдістер деп аталады. Жоғарыға қарай жүру әдісі бұл бірінші пайда болды. Программаның ең төменгі элементтері, содан соң жоғарғы элементтері тағы сол сияқты жасалады. Бұл әдістің тиімсіз жағы кейін біріктірілген кезде компоненттердің өзара үйлеспеушілігі, программаның интерфейсінің ең соңынан жасалуы, оның алдын ала көрсетіп алу мүмкіндігі жоқ. Бұл әдіс өндірісте қолданылмайды, әдетте оқыту барысында жиі қолданамыз. Ал төмен қарай программалау, мұнда программаның бірінші жоғары деңгейдегі компоненттер жобаланады, әрі қарай біртіндеп төменгі деңгейдегі компоненттер жасалады да, программаның жасалған бөлігін тестілеу үшін әлі жасалмаған бөлігі арнайы модульдермен алмастырыла тұрады. Жалпы программалау барысында программалау стилін сақтаған жөн. Программалау стилі деп программаны әрлеу стилін және құрылымдығын түсіндіреді. Программаның құрылымдылығы оның оқылуына және программалауда қате жіберілмеуіне үлкен әсер етеді және стиль туралы біз практикада айтып жүрміз. Жалпы программаның тиімділігі маңызды. Программаның тиімділігі негізгі екі үлкен қасиетімен айқындалады: орындалу жылдамдығы және программаның жадтан алатын орнының көлемі. Тиімділігі оның жадының көлемін меніңше аз пайдалануымен анықталады. Қазіргі программалау жүйелерінде программалық жабдықтың тиімділігін оптимизациялауды көбінесе компилятор міндетіне алады. Жалпы құрылымдық программалау барысында программаның жылдамдығын арттыруда қолданылатын бірнеше тәсіл бар. Мысалға, циклдың параметрлерін не тәуелсіз шамаларды, өрнектерді циклдан шығару, ұзақ көбейту амалынан құтылу, ол үшін оларды қосумен, азайтумен, жылжытумен алмастырып отыру. Өрнектерде типтерді түрлендіруді мейлінше аз қолдану. Шартты тексеруде артық тексерулер жасамау. Сол секілді массив элементтерінде индекстері бойынша сұраныш жасамауға тырысу, себебі сол элементтің адресін алып табу үшін индекстің мәніне көбейту амалы орындалады. Сондықтан жадыдан массив элементтерінің мәнін бір рет оқып алып, оны бір скалер шамаға меншіктеп, оны керек жерлерде пайдалана беруге болады. Мұны мысал ретінде қарастыратын болсақ, программаның орындалу уақытын азайту үшін қолданылатын тәсілдерде, бұл әсіресе қол тұтынатын циклдарда программалауда кездеседі. Цикл параметріне тәуелсіз шамаларды өрнекті қолдан циклдан шығару деген жоғарыдағы атап өткен тәсілге қарайтын болсақ, мысалға міне мына іштестірілген циклды көріп отырсыздар. Бұл іштестірілген циклдың сыртқы циклі 100 рет, ал әрбір сол циклдың денесінде ішкі циклдың денесі 100 рет қайталанатынын анықтап отырмыз және бұл жерде циклдың параметрлерінен тәуелсіз массивтің элементінің жүктелетінін көру қиын емес, ал бұл массивтің элементін жүктеу процесінде бәрібір оның индексін есептеу жүзеге асырылады. Сол секілді массивтің элементінің индексін анықтауда көбейтудің қолданғанын көріп отырмыз. Бұл циклда көбейтудің өзі 10,000 рет және массивтің элементін шақыру, яғни индексін анықтай отырып, массивке сұраныш жасауда 10,000 рет орындалатынын көріп отырмыз. Мұның барлығы программаның орындалу жылдамдығына әсер ететіні белгілі. Егер осы жазуды мына түрге ауыстыратын болсақ, яғни 320 санын 2-нің 8 дәрежесі плюс 2-нің 6 дәрежесі, яғни 256 плюс 64 деп айқындайтын болсақ, онда осы 2-нің дәрежесі арқылы жылжыту көбейту санын жылжыту амалымен ауыстыра отырып және ол массивтің индексін 320 көбейтілген i плюс j
элементінің индексін осы жылжыту арқылы мына ішкі циклдың сыртына шығаратын болса, мына жылжыту операторының бар екендігін білеміз сіздермен, жылжыта отырып шығаратын болса, онда циклдың денесіндегі 10,000 рет қайталанатын көбейтуді есептеу әрекетінен амалынан құтыламыз. Және сол циклді мына циклдың параметрінен тәуелсіз массивтің элементін екі іштестірілген циклдың да сыртына шығарылу арқылы біз оны да массивке қатынау амалынан құтылатын боламыз. Сондықтан мынау жерде мына кодты жоғарыдағы мынадай кодпен ауыстыру арқылы біз жылдам программаның жылдамдығын арттырылатынын көріп отырмыз. Жалпы программалау барысында қатенің үш түрі жіберіледі. Синтаксистік, логикалық және динамикалық қателер. Логикалық қатеміз логикалық қатеміз бұл алгоритмнің дұрыс құрылмауынан болады. Ал программаларына компиляциялау және жинақтау кезіндегі қателер, яғни синтаксистік қатеден басқа программаның орындалу кезінде пайда болатын қателер бар. Синтаксистік қате әрине алгоритмді программалау тіліне көшіру барысында тілдің элементтерін қате жазудан пайда болады. Ал динамикалық қателер ол программаның орындалу кезінде пайда болатын қателер. Олардың көрінуі де түрліше болады. Мысалы, жүйе қате туралы хабарлама береді, немесе жүйе тұрып қалады, яғни шексіз есептеуге кетуі мүмкін, түсініксіз нәтижелер беруі мүмкін. Әрине, шексіз есептеуге кетуі ол логикалық құрылымын анықтауда жіберілетін қате, бірақ ол орындау барысында ғана айқын көрінуі мүмкін. Программалауда алдын ала уақытында табу және қателерді жою үшін арнаулы әдістер қолданылады. Жалпы жаңа динамикалық қателерді болдырмау үшін, яғни программаны үзілуге әкелмеу үшін ерекше жағдайларды өңдеу деп аталатын мәселеге келеді. Ерекше жағдайларды өңдеу механизмі арнаулы аппараттық немесе тілдік құралдар көмегімен қателерді тауып, оны өңдеуге мүмкіндік береді. Яғни программаның қауіпті жағдайда қалуына жол бермейді. Жалпы бұл программалау тілдері технологиялар туралы ұзақ әңгіме айтылуға болады. Білімдеріңізді көрсетіліп отырған әдебиеттерден толықтыра отырып, программалау технологияларына оларды жүзеге асыру барысында жіберілетін қателерді, программаны құру барысындағы стильді сақтау жөніндегі теориялық мәліметтеріңізді, біліктіктеріңізді әдебиеттерден толтырыңыздар. Бүгінгі дәріске қысқаша нұсқау осындай, тыңдағандарыңызға рахмет.